Техника, технология дамыған сайын табиғаттың фаунасы мен флорасы қатты зиян шегеді. Ағаштар кесіліп, орнына биік үйлер салынса, тау-тастар бұзылып жолға айналуда. Ал адам саны көбейген сайын қоқысты тау-тау болып үйіліп, ал өртелген далаға тасталған қалдықтардың кесірінен ауа қатты ластанып жатыр. Ал осы қалдықтарды теріп алып, қалай пайда тауып, оны кәдеге жаратса болады. Бұл сұрақтың шешімі бар. Яғни, сіз күнделікті пайдаланатын қағаз қаламыңызды, немесе жеп жүрген тағамдарыңыздан босаған полиэтилен ыдыстарды, қораптарды, бөтелкелерді жинап, теріп, тазалап, қаладағы макулатура қабылдайтын пункттерге апарып өткізсеңіз, аз ғана тиын-тебен болса да пайда табасыз. Мәселен, үйде керек болмай қалған дәптер, блокноттар жыртылып, ескіріп оқуға келмейтін кітаптар болса, оны отқа жағуға немесе қоқысқа тастай салуға асықпаңыз. Біздің елде макулатураны қайта өңдеп, одан дәретхана қағазын, құрылыс заттарын жасап шығаратын арнайы зауыттар бар. Қағаз үшін кесіліп қалатын орман ағаштарын аман алып қаласыз. Ал макулатураның бір келісі 20 мен 50 теңгенің арасында. Егер сіз босқа жатқан қағаз қалдықтарынан бірнеше келіп өткізсеңіз, 500 теңгеден артық пайда табасыз. Ал пластик бөтелкелерді өткізген күнде олардан ыдыс аяқтан бастап, құрылысқа қажетті жеңіл материалдардың бәрі шығарылады. Сондықтан аяғыңыздың астында пластик бөтелке немесе оның басындағы тығыны жерде жатса, оны алып, қораптың ішіне жинай беріңіз. Ол бірнеше айлап көптеп жиналған. Соң оның келісін 15 пен 20 теңге көлеміндегі ақшаға өткізіп, қалтаңызды қампит басаңызда аз ғана пайда тауып, балаларыңызға тәтті дәмді әперіп, қуантып қойыңыз мүмкін. Ал әрбір қаланың шеткі аймақтарында темір-терсектерді де өткізіп, ауыр заттан 3000 теңгеден артық табыс табуға болады. Ал істе шыққан батарея сынабы бар шамдар мен электронды құралдарды, қауіпті заттарды ірі сауда орталықтары тегін қабылдайды. Есесіне табиғатты ластамайсыз, кез келген затқа екінші өмір сыйлап, әрі пайда табасыз, елге де жерге де тыныс сыйлайсыз. Гүлвира Биғалиқызы, таңғы хабар үшін.